Агромаш холдинг зауыты аймақта ғана емес, еліміз бойынша алдыңғы қатарда. Қостанайда іссапармен болған президент Нұрсұлтан Назарбаев өндіріс орнына осылай деп баға берді. Мемлекет басшысы диқандармен кездесіп, егін орағының аужайы туралы кеңінен сұхбаттасқанын естеріңізге сала кетелік. Сондай-ақ елбасы Қостанайдың өз басындағы Қазақ театрының жаңа ғимаратында болып, өнер ордасының тынысымен танысты. Қостанайдың зауытында жұмыс заулап тұр. Карелік саньонокты құрап тәжірибе жинаған зауыт енді украиналық әріптестерімен тығыз байланыста. Биылдың өзінде 2000 дана шанс автокөлігін сатылымға шығармақ. Сондай-ақ ұжым басшылығы президентке жылына 25 000 дана көлік шығаруға қауқарлы терминалды таныстырды. Сіздер Қазақстанда алғашқысыздар. Соны мақтан тұтуларыңыз қажет. Мен қолымнан келгеннің бәрін жасадым. Жұмыстарың жемісті, табыстарың да жоғары. Енді өнімнің сапасын арттырып, барынша бәсекеге қабілетті болуларың керек. Дағдарыс белең алған жылдарда Қазақстанда мәдени нысандардың құрылысы тоқтаған жоқ. Мына жүзіктің көзінен өткенде жаңа ғимарат соның дәлелі. Нұрсұлтан Әбішұлы театрды аралап, әртістермен әңгімелесті. Мемлекет басшысының ыстық ықыласына мәдениет майталмандары да айрықша риза. Мына театр ұжымының атынан айтарымыз, мынандай керемет ғимаратты халық үшін, мына біздер үшін, келешек ұрпақ жастар үшін, ұрпақтан ұрпаққа мұра етіп қалсын деп салдыртқаныңыз үшін мың рахмет айтамыз. Экономика өспесе, халықтың әл-ауқаты жақсармаса, театрға баратында мұның ұшқандай мінезі болады. Осының барлығы елдің тәуелсіздігіне, елдің өркендеуінің арқасы. Осыдан 12 жыл бұрын тұсауын президенттің өзі кескен Тобылдың театры содан бері талай тұлғалардың бейнесін тірілтті, елдің рухын жаныды. Жаңа нысан шабыттарын жанған театр әртістерінің ең сүбелі де сәтті қойылымдарын елбасы көрермен орындығында отырып тамашалап оң бағасын берді. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияр, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысынан.